Ал Алматы облысындағы Көксу станциясының тұрғындары малдың бордақлануына қарсы. Себебі дәл осы ауылдың тұрғыны ауласында 106 бас малды бордақылап жатыр. Малдың нәжесінің иісіне тұншықтық деген халық далаға шығудан қалдық деп наразы. Ең сорақысы 106 бас мал бордақланып жатқан маңда өзен ағып жатыр. Тұрғындар малдың нәжесі өзенге ағып бүкіл экология бұзылуда деп дүрлігуде. Бұл қоршаудың сыртына дейін төгіліп жатқан малдың көңі, ал мына биік сұр қоршаудың ішінде 106 бас мал бордақыланады. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, малдың қалдығы осы қоршауға жиналады. Базды населенный пункттен ел тұратын жерден 2 шақырым аулақ салу керек. Мен өзім ветеринар врачпын, высшим образованием, пенсиядағы адаммын. Бұл жерде деген өзен ағып жатыр, мына жерде үлкен өзен ағып жатыр. Өзеннің мен мына боқтың арасы 20 метр. Мына жерге мына боқ мына сыңып жатыр міне. Мына сыңып жатыр, мына су міне жер жерінде жатыр. Жердің астында сыңып жатыр. Суға барып қосылып жатыр. Ал су Балқашқа барып жатыр. Не деген экология бұл? Адамның крышасы болмаса былай істеп отырмайды ғой. Мына біреу сасықтан үйіміз шыбымен қаптады. Мен балаларым кішкентай балам бар, бірге толмаған. Кешкісін кірді жаям, невозможно, мына ес киіміме сініп кетеді. Здесь дело чисто в зависти. Ал жиналғандарға жауап беріп тұрған малдың иелері 106 бас малдың ауылдың ішінде бордақланып жатқанын олар жасырмады. Барлығы да заңды деп малдарында көрсетті. 106 голов. За разрешение санэпидемстанции, ветеринарная санэпидемстанция района. У нас есть разрешение, что мы имеем право держать. Да, запах есть, но я обрабатываю, у меня есть документы на биореактор. Ал көңнің дер кезінде төгілмей жатқаны қызметті көрсетін мекеме көктемгі егіс жұмыстарымен қолдары босамай жатыр дейді малдың иесі. Ал әкімдік өкілі былтыр Ирина ханның қосалқы шаруа қожалығына халық наразылығынан соң тексеру жүргізілді, бәрі заңды деп отыр. Міне өздеріңіз барғандай осындай көршілердің тағы да өздерінің жалобалар түсіп жатыр. Ол жөнінде қосымша тағы да жаңағы вет инспекцияны қайтадан жібереміз. Ал Көксу станциясының тұрғындары аудандық тіпті облыстық мамандарға сенбейтінін айтады. Сондықтан тексеру министрліктен келсе деп сұрайды. Себебі халық 106 бас малды асырап отырған адамның ұлттық қауіпсіздік комитетінде танысы бар деп топшалайды. Ал малдың иесі өз еңбегімізбен күн көріп жатырмыз дейді. Самал Қабышева, Қанат Әміралинов, Информбюро, Алматы облысы.